Қайырлы күн. Даналық сөздер арнамызда әдеттегідей ұлылардан қалған ұлағатты сөздерді жариялап, олармен бөлісіп, пайдалы ақпарат беретін боламыз. Бүгін де өз уақытындағы данышпан ғалымдардың сөздерімен бөлісетін боламыз. Олай болса, бізбен бірге болыңыздар. Арнамызға тіркеліп қоюды ұмытпаңыз. Пифагор, ежелгі грек философы және математика. Қылмыс пен азап ұрықтарын еккен кісі бақыт пен махаббат жемістерін көрмейді. Сөзің де, амалың да әділетті болсын. Тәніңнен гөрі рухың бақуат болсын. Қытайда Ли Сяолун немесе Ли Джинфан есімдермен, ал жалпы әлемге Брюс Ли ретінде де танымал киноактер былай депті: менің ең үлкен дұшпаным бұл өзім. Бос кәлләнің тілі ұзын. Араб даналығында жақсылық жасаған адамдардан сақ бол деп айтылған. Өткеніңе салауат айт, сонда ол қазіргі күніңе зиян келтірмейді. Ағылшын жазушысы Джордж Бернард Шоу өмір тауқыметін көп тартқан. Жазушылыққа деген құштарлығы ерте оянып, ұлағатты сөздері бүгінге дейін қалған. Дертіңді төккің келсе, ыдыстың тесік еместігіне көз жеткіз. Білген істейді, білмеген ақыл үйретеді. Жүрегіңде тыныштық болу үшін 3 нәрсе жетіп жатыр. Еш нәрсеге арызданбау, біреуді айыптамау және өзіңді ақтамау. Тарихтан алуға болатын бірден-бір сабақ сол: адамдар ешқашан тарихтан сабақ алмаған, алмайды да. Аристотель бастау істің жартысын бітіргенмен тең деп айтқан. Батыс елдерінде Авиценна атымен белгілі ғалым, пәлсапашы, астроном Ибн Сина: егерде біреу қатесін түсініп сізден кешірім сұраса, оның үзірін кешіктірмеңіз депті. Жақсылықтың ең пайдалысы садақа беру. Басқалар көрмейтін мүмкіндіктерді көре білу жетістіктің универсал кілті. Роберт Кийосаки. Егер мен адамдар қалаған нәрсені істемегенімде, олар әлі де ат арбада жүрген болар еді. Генри Форд. Кеше ақылды едім. Дүниені өзгертпекші болдым. Бүгін данамын. Өзімді өзгертіп жатырмын. Жақсы досы бар адамның айнаға ісі түспейді. Ұлы қолбасшы Әмір Темір қолына қылыш ұстаған сылтау іздемейді депті өз заманында. Қылыш өткір болса да өз сабын кеспейді. Әзілдескенімде ақиқатты айтамын. Ақиқат дүниедегі ең күлкілі нәрсе. Мұхаммед Али. Басқаларға қаншалықты көп жәрдем берсеңіз, өзіңізге де соншалық жәрдем етіп жатырсыз. 3 нәрсе ешқашан қайтып келмейді: уақыт, сөз, мүмкіндік. Сол үшін уақытты бекер өткізбеңіз. Сөзді абайлап сөйлеңіз. Мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. Конфуций. Жапон даналығында 7 мәрте жығылсаң, 8 мәрте орныңнан тұр деген сөз бар екен.
қолыңнан келетініне сенсең, мәренің жартысына жеттім дей бер. Теодор Рузвельт. Жетістікке жеткен адамдар өзгелерге жәрдем беру мүмкіндігін іздейді. Ал жетістікке жете алмағандар маған бұдан қандай пайда келеді деген сұрақ қояды. Брайан Трейси. Өмірімізде екі түрлі маңызды күн бар. Бірі туған күніміз. Екіншісі не үшін туылғанымызды түсінген күніміз. Марк Твен. Ең жақсы кек – бұл үлкен жетістікке жету. Франк Синатра. Бізде екі жол бар. Бірі жай ғана өмір сүру. Екіншісі өз өміріміз бен тағдырымыздың иесі болу. Джим Рон. Егер құрғақты тәрк ете алмасаң, ешқашан жоғарыны бағындыра алмайсың. Христофор Колумб. Күтпеңіз. Уақыт ешқашан қолайлы болмайды. Наполеон Хилл. Адам ойында жүрген барлық армандарын қолға кіргізуге қабілетті. Наполеон Хилл. Өміріңіздің 10% сізбен болып жатқан жағдайларға, ал 90% сіздің бұл жағдайға деген көзқарасыңызға байланысты. Джеймс Клерк Максвелл. Мақсатыңыздың анықтығы барша жеңістеріңіздің негізгі бастамасы. Біз ойлағанымызға айналамыз. Уақытыңыз шектеулі. Оны басқалардың ойындағыдай өткізуге сарп етпеңіз. Стив Джобс. Өз армандарыңыз орындалуы үшін әрекет етіңіз. Әйтпегенде өзгелердің арманын орындау үшін жалданасыз. Феликс Грей. Егер перзенттеріңіз жақсы адам болып өсуін қаласаңыз, онда оларға қазіргіден 2 есе көп уақыт және қазіргіден 2 есе аз ақша жұмсаңыз. Бюрен. Ешқашан қателеспеген адам ешқандай жаңа нәрсені істеуге әрекет етіп көрмеген. Альберт Эйнштейн. Бақытқа жеткізетін бір есік жабылса, екіншісі ашылады. Бірақ біз жабылған есікке қарай беретініміз соншалық, ашығына мән де бермейміз. Хелен Келлер. Осымен біздің бүгінгі топтамамыз өз мәресіне жетті. Видео ұнаған болса, міндетті түрде лайк басып, ана тілімізде дамып жатқан контентті қолдай отырыңыздар. Келесі видеоларда жүздескенше.